Саламатсыздар ма? Құқықтану білім беру бағдарламасының білім алушылары. Енді бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз адвокаттар алқасының ұйымдастырушылық құқықтық мәртебесі және оның органдары. Қаралатын сұрақтар, яғни адвокаттар алқасы және олардың құрылу тәртібі, адвокаттар алқасының органдары және олардың өкілеттігі. Енді адвокаттар алқасы ол адвокаттық қызметті жүзеге асыру үшін құрылған коммерциялық емес, өзін өзі басқаратын кәсіби ұйым болып табылады. Яғни бұл ұйым адвокаттардың мүдделерін білдіретін және олардың қызметін үйлестіретін негізгі құрылым. Ол әрбір адвокаттың тәуелсіздігін, кәсібилігін және заңдылық қағидаттарын сақтауын қамтамасыз етіп отырады. Енді Қазақстан Республикасында адвокаттар алқасының қызметі ол Қазақстан Республикасының Конституциясына, адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заңына және де басқа да нормативтік құқықтық актілерге негізделіп отыр. Адвокаттар алқасы заң көмегін көрсету саласында азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғауға, заңдылық пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуге бағытталған жаңағы қоғамдық маңызы бар институт ретінде танылады. Тәуелсіздік принципі ол мемлекеттік органдардың тәуелсіз әрекет етеді және адвокаттардың кәсіби дербестігін қамтамасыз етіп отырады. Және де бұл адвокаттық қызметтің объективтілігі мен әділдігі үшін өте маңызды болып табылады. Адвокаттар алқасының мақсаты ол заңдылықты қамтамасыз ету, адам құқықтары мен бостандықтарын қорғау және қоғамдағы әділдік пен әділеттілікке жеткізу. Ол заңгерлердің еңбек ету стандарттарын белгілеу, олардың біліктілігін арттыру және заңдылықтың барлық салаларындағы ережелерді сақтауға көмектесіп отырады. Енді адвокаттар алқасының ұйымдастырушылық құқықтық мәртебесі оның коммерциялық емес ұйым ретінде құрылуымен, мүшелік негізде жұмыс істеуімен және өзін өзі басқару қағидаттарына сүйенуімен сипатталады. Яғни алқа заңды тұлға болып табылады және өз атынан мүліктік және мүліктік емес құқықтар мен міндеттерге ие болады. Алқа адвокаттарды біріктіретін кәсіби бірлестік ретінде қызмет етеді. Олардың кәсіби мүдделерін қорғайды және де дамуына ықпал етуді. Адвокаттық қызметті жүзеге асыру үшін Қазақстан Республикасы заңына сәйкес адвокаттар алқасының мүшесі болуы міндетті. Алқаның қызметі ол адвокаттардың өзін өзі басқаруына негізделген және де бұл мемлекеттік органдардың араласуын болдырмайды. Алқаның қызметі ашық және жариялық қағидаттарына сәйкес жүзеге асырылады. Бұл оның есептілігін арттырып отыр. Алқа мүшелері арасында құқықтық теңдік қағидаты сақталады және де барлық адвокаттардың құқықтары мен міндеттері бірдей болады. Адвокаттар алқасының қызметі ол заңдылықтың барлық салаларындағы ережелерді сақтауға, заңгерлердің еңбек ету стандарттарын белгілеуге және олардың біліктілігін арттыруға бағытталған болып табылады. Яғни ол заңдылықтың барлық салаларындағы ережелерді сақтауға көмектеседі және де заңгерлердің еңбек ету шарттарын қамтамасыз етіп тұрады. Адвокаттар алқасының маңызы заңдылықтың барлық салаларындағы ережелерді сақтауға, заңгерлердің еңбек ету стандарттарын белгілеуге және олардың біліктілігін арттыруға бағытталған. Ол заңдылықтың барлық салаларындағы ережелерді сақтауға көмектеседі, сондай-ақ заңгерлердің еңбек ету шарттарын қамтамасыз етіп отырады. Енді адвокаттар алқасының қызмет қағидаттары. Ол яғни
бір қатар негізгі қағидаттарға негізделеді. Олар адвокаттық қызметтің тиімділігін, объективтілігін және қоғамдық сенімін қамтамасыз етеді. Және де бұл қағидалар адвокаттардың өз міндеттерін адал әрі жауапкершілікпен орындауын талап етеді. Бірінші, заңдылық. Ол яғни адвокаттар мен алқа органдарының қызметі Қазақстан Республикасының заң талаптарына қатаң сәйкес жүзеге асыруы тиіс. Яғни бұл адвокаттық қызметтің ең басты негізі қағидаты болып табылады. Тәуелсіздік қағидаты, яғни бұл адвокаттардың кәсіби қызметіне сыртқы ықпалға, мемлекеттік органдар немесе басқа тұлғалардың араласуына жол берілмейді. Яғни бұл клиент мүддесін толық қорғаудың кепілі болып табылады. Кәсіби құпия, яғни бұл адвокат клиентпен алған кез келген ақпаратты құпия ұстауға міндетті болып табылады. Яғни бұл қағида клиент пен адвокат арасындағы сенімді қарым-қатынастың негізі болып табылады. Өзін өзі басқару. Адвокаттар алқасының қызметі адвокаттардың өздері сайлаған органдар арқылы жүзеге асырылады. Яғни бұл олардың дербестігін көрсетеді. Алқалылық және жариялылық. Шешімдер алқалы түрде қабылданады. Алқалы түрде қабылданады. Және де ол қызмет ашық және қоғам үшін қолжетімді болуы тиіс. Кәсіби құқықтарды қорғау. Яғни адвокаттардың заңды кәсіби құқықтары мен мүдделерін қорғауды қамтамасыз етеді, және де олардың қызметіне кедергі келтірудің алдын алу болып табылады. Адвокаттық қызметтің жоғары стандарттары мен сапасын сақтауын қамтамасыз ету үшін бақылау жүргізу және нормативтік талаптарды әзірлеу болып табылады. Яғни бұл қызмет стандарттарын сақтау қағидаты. Біліктілікті арттыру, яғни адвокаттардың кәсіби біліктілігін үздіксіз арттыруды ұйымдастыру, оларға заңнамадағы өзгерістер туралы ақпарат беру және оқыту семинарларын өткізу болып табылады. Тегін заң көмегі, яғни халықтың әлеуметтік осал топтарына тегін заң көмек көрсету жүйесіне белсенді қатысу, яғни құқықтық қолжетімділікті қамтамасыз ету болып табылады. Енді этика нормалары. Адвокаттық этика нормаларының қатаң сақталуын бақылау, тәртіптік теріс қылықтарын алдын алу және бұларды қарау болып табылады. Енді алқа органдарының жалпы жүйесі, яғни адвокаттар алқасының қызметі арнайы құрылған басқару органдары арқылы жүзеге асырылады. Бұл органдар алқаның жарғысына және Қазақстан Республикасының заңнама талаптарына сәйкес құрылады. Әрбір органның өз құзыреті мен функциялары бар, яғни олар бір-бірімен тығыз байланыста жұмыс істейді. Яғни ол жалпы жиналыс, яғни алқаның ең жоғары басқару органы болып табылады. Төралқа атқарушы басқару органы. Төраға алқаның қызметіне жалпы басшылық жасайтын тұлға болып табылады. Тәртіптік комиссия кәсіби мінез құлықты бақылау және де ревизиялық комиссия ол қаржылық, шаруашылық қызметті бақылау болып табылады. Яғни бұл жүйе адвокаттық алқаның тұрақты және тиімді жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ адвокаттардың өз міндеттерін орындаудағы жауапкершілігін арттырып отыр. Енді жоғары орган жалпы жиналыс, яғни конференция. Бұл адвокаттар алқасының ең жоғары басқару органы болып табылады. Бұл орган алқаның барлық маңызды мәселелерін шешуге өкілетті және оның демократиялық сипатын көрсетіп отырады. Яғни жалпы жиналыс алқаның стратегиялық бағыттарын айқындап, оның қызметіне бақылау жасайды. Яғни алқаның жарғысын қабылдау және оған өзгерістер енгізу арқылы ұйымның негізгі ережелерін бекіту, төралқа мүшелерін және алқа төрағасын жасырын
дауыс беру арқылы сайлау, олардың өкілеттік мерзімін белгілеу, алқаның қаржылық қызметіне бақылау жасайтын тексеру комиссиясының құрамын сайлау, төралқа мен тексеру комиссиясының алқаның қызметі туралы есептерін тыңдап, бекіту, сондай-ақ олардың жұмысына баға беру, алқаның алдағы қызметінің негізгі бағыттарын, міндеттерін және даму стратегиясын айқындау. Яғни жалпы жиналыс алқалық басқарудың басты көрінісі болып табылады, және де ол адвокаттардың пікірлерін ескеріп, ұйымның ішкі демократиясына қамтамасыз етіп отырады. Енді төралқа, яғни атқарушы басқару органы. Ол алқаның ағымдағы қызметін ұйымдастырады, және де ол жалпы жиналыс шешімдерінің орындалуын қамтамасыз етеді, және алқаның күнделікті жұмысын басқарады. Төралқа өз құзыреті шегінде адвокаттық қызметін тиімділігін арттыруға бағытталған шараларды қабылдайды. Яғни адвокат заң талаптарына сәйкес және адвокаттарды алқа мүшелігіне қабылдау және оларға адвокаттық қызметке рұқсат беру, адвокаттардың кәсіби қызметін үйлестіру, оларға қажетті ақпараттық және әдістемелік көмек көрсетіп отыру, алқаның қаржылық және ұйымдастырушылық мәселелерін шешу, бюджетті басқару және қаржылық есептілікті қадағалау, адвокаттық қызметке қатысты ішкі нормативті актілерді қабылдау және олардың орындалуын бақылап отыру. Төралқа алқа қызметінің тұрақты және тиімді жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Адвокаттардың кәсіби дамуына жағдай жасап отырады. Енді адвокаттар алқасының төрағасы. Яғни алқаның қызметіне жалпы басшылық жасайды, сайланбалы лауазымды тұлға болып табылады. Ол алқаны мемлекеттік органдарда, соттарда және басқа ұйымдарда таныстырады, сондай-ақ алқаның мүдделерін білдіреді, және төраға адвокаттық қоғамдастық басшысы ретінде үлкен жауапкершілікке ие болады. Енді төралқа жұмысын ұйымдастыру, яғни төралқаның отырыстарын өткізуді, күн тәртібін бекітуді және оның шешімдерін орындалуын бақылауды қамтамасыз етеді. Органдардың өзара әрекеті, яғни алқа органдарының өзара тиімді әрекетін үйлестіріп отырады. Алқаның атынан шарттар мен құжаттарға қол қояды, соның заңды күшін растайды. Адвокаттардың кәсіби құқықтары мен заңды мүдделерін мемлекеттік органдарда және басқа инстанцияларда қорғауды жүзеге асырады. Енді ревизиялық және тәртіптік органдар, яғни адвокаттар алқасының ішкі бақылау және реттеу жүйесінде ревизиялық және тәртіптік органдар маңызды рөл атқарады. Яғни олар алқа қызметінің қаржылық тұрғыдан ашықтығын және адвокаттардың кәсіби этика нормаларын сақтауын қамтамасыз етіп отырады. Ревизиялық комиссия ол адвокаттар алқасының қаржылық шаруашылық қызметін бақылау үшін құрылды. Оның негізгі міндеттері: қаржының мақсатты және заңды пайдалануын тексереді, алқаның кірістері мен шығыстарын талдайды, қаржылық есептіліктің дұрыстығын бақылайды, жалпы жиналса қаржылық қызмет туралы есеп беріп отырады. Яғни бұл орган қаржылық тәртіптің сақталуына және алқа мүшелерінің жарналарының тиімді жұмсалуына кепілдік береді. Тәртіптік комиссия ол адвокаттардың кәсіби мінез құлқын бақылауды жүзеге асырып отырады. Және де тәртіптік теріс қылықтар үшін жауапкершілік мәселелерін қарайды. Оның негізгі функциялары: адвокаттық этика нормаларының сақталуын қамтамасыз ету, адвокаттарға қатысты шағымдар мен арыздарды қарау, тәртіптік істер бойынша шешімдер қабылдау, адвокаттардың кәсіби жауапкершілігін арттыру болып табылады.
Яғни бұл орган адвокаттық қызметтің жоғары моральдық, этикалық стандарттарын сақтауға ықпал етеді. Енді адвокаттар алқасы бұл құқықтық мемлекеттің маңызды институттарының бірі болып табылады. Яғни оның ұйымдастырушылық құқықтық мәртебесі мен басқару органдары адвокаттық қызметтің тәуелсіздігін, кәсібилігін және тиімділігін қамтамасыз етуге бағытталған болып табылады. Яғни бұл жүйе адвокаттардың кәсіби міндеттерін адал әрі жауапкершілікпен орындауына жағдай жасайды. Адвокаттар алқасы азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғаудағы мемлекеттің құқықтық негіздерін нығайтып отырады. Алқаның өзін-өзі басқаруы адвокаттардың қызметіне сыртқы араласудан қорғап, олардың тәуелсіздігін қамтамасыз етіп отырады. Органдардың жұмысы адвокаттардың жоғары кәсіби деңгейі мен этикалық нормаларды сақтауын қадағалайды. Тиімді жұмыс істейтін адвокаттар алқасы қоғамның құқықтық жүйеге деген сенімін арттырып отырады. Яғни адвокаттар алқасының органдары өзара тығыз байланысты жұмыс істей отырып, жаңағы азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға, сондай-ақ Қазақстан Республикасындағы заңдылық пен құқықтық тәртіпті нығайтуға үлес қосып отырады. Олар әділ сот төрелігін жүзеге асырудың жаңағы ажырамас бөлігі болып табылады. Назарларыңызға рахмет.